Good day, dear learners. How are you? Are you ready to start the lesson? Okay then, let's start. Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Жағдайларың қалай? Сабақты бастауға дайынсыңдар ма? Онда бастайық. My name is Умирова Жанар. Today we are going to continue our story time. Менің аты жөнім Умирова Жанар. Бүгін біз өткен сабақта бастаған әңгіме желісі бойынша сабағымызды жалғастырамыз. So, our learning objectives are 1 point listening 3, 1 point speaking 4, and 1 point speaking 5. Балалар, сонымен біз бұл сабақ барысында әңгіме кейіпкерлерінің аттарын үйреніп, әңгіме желісі бойынша сұрақтарға жауап береміз. Және жаңа сөздерді үйреніп аламыз. Сонымен қатар, әңгіме желісін мұғалім тарапынан қойылған сұрақтарға жауап беру арқылы айтып береміз. So, today we are going to the birthday party of the cow. Yes, you are right. Сонымен балалар, бүгін біз туған күн тойлаймыз. Қандай туған күн тойлаймыз? Қай жануардың туған күн тойлаймыз? Дұрыс айтасыңдар. Сиырдың туған күн тойлаймыз. Туған күн иесіне не апарамыз, балалар? Дұрыс айтасыңдар. Сыйлық апарамыз. Сыйлық. A present. Сыйлықтар. Presents. Туған күн иесі сыйыр. Сондықтан біздің әңгімедегі кейіпкерлер қандай сыйлық апарады екен? Қанеки, бірге көрейік. So, what kind of presents do they give? Let's find out. What kind of present is this? Бұл қандай сыйлық, балалар? Yes, you are right. It is cheese. Дұрыс таптыңдар. Бұл ірімшік. Енді өткен сабақтағы әңгімені еске түсіріп көрейік. Қай жануардың ірімшігі бар еді? Which animal has cheese? Yes, you are right. It's a mouse. The mouse gives cheese to the cow. Дұрыс таптыңдар, балалар. Бұл тышқан. Тышқан сиырға ірімшік сыйлайды. Repeat after me. The mouse gives cheese to the cow. Тағы бір рет. The mouse gives cheese to the cow. Сонымен, тышқан сиырға сыйлықты берерде не деп айтады? Cow, this cheese is for you. Yes, you are right. Repeat after me. Cow, this cheese is for you. Good job. Жарайсыңдар, балалар. So, what kind of present is this? Бұл қандай сыйлық, балалар? Yes, you are right. It's a banana. Дұрыс таптыңдар, балалар. Бұл банан. Енді өткен сабақтағы әңгімені еске түсіріп көрейік. Қай жануардың бананы бар еді? Which animal has a banana? Yes, you are right. It's a monkey. The monkey gives a banana to the cow. Дұрыс таптыңдар, балалар. Бұл маймыл. Маймыл сиырға банан сыйлайды.
Repeat after me. The monkey gives a banana to the cow. The monkey gives a banana to the cow. Сонымен маймыл сиырға сыйлықты берерде не деп айтады? Cow, this banana is for you. Yes, you are right. Repeat after me. Cow, this banana is for you. Good job. Жарайсыңдар, балалар. So, what kind of present is this? Бұл қандай сыйлық, балалар? Yes, you are right. It's grill. Иә, дұрыс таптыңдар, балалар. Бұл грил. Енді өткен сабақта әңгімен еске түсіріп көрейік. Қай жануардың грилі бар еді? Which animal has grill? Yes, you are right. It's a fox. The fox gives grill to the cow. Иә, дұрыс таптыңдар, балалар. Бұл түлкі. Түлкі сиырға грил сыйлайды. Repeat after me. The fox gives grill to the cow. The fox gives grill to the cow. Сонымен, балалар, түлкі сиырға сыйлықты берерде не деп айтады? Cow, this grill is for you. Yes, you are right. Repeat after me. Cow, this grill is for you. Well done! Керемет! Жарайсыңдар, балалар! So, what kind of present is this? Бұл қандай сыйлық, балалар? Yes, you are right. It's a corn. Иә, дұрыс таптыңдар, балалар. Бұл жүгері. Енді тағы да өткен сабақта әңгімен еске түсіріп көрейік. Қай жануардың жүгерісі бар еді? Which animal has a corn? Yes, you are right. It's a hen. The hen gives a corn to the cow. Yeah, дұрыс таптыңдар, балалар. Бұл тауық. Тауық сиырға жүгері сыйлайды. Repeat after me. The hen gives a corn to the cow. The hen gives a corn to the cow. Сонымен, тауық сиырға сыйлықты берерде не деп айтады, балалар? Cow, this corn is for you. Yes, you are right. Repeat after me. Cow, this corn is for you. Керемет, жарайсыңдар. Well done. Енді, балалар. Сыйлық сыйлаған кезде қай кейіпкер мына сөздерді айтқан тауып көрейік. Кәнекей, дайынбыз ба? Кеттік онда. Which animal says? Cow, this corn is for you. Қай жануар айтты? Ойланамыз. Cow, this cheese is for you. Cow, this grill is for you. Cow, this banana is for you. Ал енді тексер көрейік. Let us check. Cow, this corn is for you. Yes, you are right. It's a hen. Жарайсыңдар, балалар. Бұл тауық. Келесі. Cow, this cheese is for you. Yes, you are right. It's a mouse. Жарайсыңдар, балалар. Бұл тышқан. Cow, this grill is for you. Which animal says that? Yes, you are right. It's a fox. Жарайсыңдар, балалар.
Бұл түлкі. Cow, this banana is for you. Yes, you are right. It's a monkey. Жарайсыңдар, балалар. Бұл маймыл. Well done. Керемет, жарайсыңдар. Ал енді қай кейіпкер туған күн иесіне қандай сыйлық сыйлады екен? Қанеки, тауып көрейік. Мына слайдқа қараңдар. Дұрыс ретін тауып, сөйлем құрастырып көрейік. Қанеки? The hen gives a corn to the cow. The mouse gives cheese to the cow. The fox gives grill to the cow. The monkey gives a banana to the cow. Жарайсыңдар, керемет. Сонымен балалар, туған күнге барғанда қандай өлең айтамыз? Я, дұрыс айтасыңдар. Happy birthday. Қанеке, енді осы өлеңді әңгіме кейіпкерлерімен бірге айтып көрейік. Дайынбыз ба, балалар? Бастаймыз. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear cow. Happy birthday to you. Керемет, жарайсыңдар. Good job. Балалар, бүгінгі сабақ ұнады ма? Онаса, бас бармақтарыңды жоғары көтеріңдер. Ал егер ұнамаса, бас бармақтарыңды төмен түсіріңдер. Сонымен үй тапсырмасы Happy Birthday өлеңін жаттап алу. Сау болыңдар, балалар. Goodbye!